Батыс Қазақстан облысында 14-ші қыркүйектен бастап, бұралқы ит-мысықтарды аулау мен оның көзін жоюдың жаңа ережесі күшіне енді. Облыстық мәслихат қабылдаған ережеге сәйкес енді жануарларға тиісті вакцинация жасалып, стерилизациядан өткізілген соң қайтадан еркіндікке жіберіледі. Бұрын ит-мысықты 3 күннің ішінде есі іздеп келмесе көзі жойылатын. Бұл тәсіл мәселені түбегейлі шеше ала ма, әлде бюджет қаржысын босқа шаша ма? Әріптесім Ерденбек Жылғайдарұлы ой таразылап көрсін. Юлия Осиновская – жануарлардың жанашыры. Иттерді көшеде көптің өзінше ату, жалпы оларды жою жөнеместі баттамдағалы біраз болыпты. Қоғамдық бірлесті құрып, үйдің ауласынан питомник ашқан. Көшеде қаңғып қалған төрт аяқты тіршілік иелеріне қамқор болып, жаңа қожайын тапқанша асырап бағады. На протяжении 8 лет. 8 жыл бойы осымен айналысып келеміз. Қазір 50-де ит бар мында. Естіп жатырмыз. Енді бұрынғыдай жануарларды өлтірмей, кастрация жасап, өз ареалдарына қайта босатып жібереді дегенді. Бұл жақсы жаңалық. Орал қаласында жылына 5000-дай бұралқы ит мысықтың көзі жойылады. Бұл мақсатқа қазынадан 28 миллион теңге қаралады. Енді жаңа ережені жүзеге асыруға жылына 75 миллион теңге керек көрінеді. Жұмыстарды жүргізу кезінде адамдардың құқықтық жаңағы заңдылықтары, жаңағы адамгершілік, гуманист, әлемдік стандарттарға сәйкестік барлығы да осы сақталып жүргізіліп, енді жыл басынан бері 3700-дей ит жойылған болатын. Енді қазіргі жылдың аяғына дейінгі 1000 бас қалған итті осы жаңа ереже бойынша жүргіземіз. Қазір жаңа ереже бойынша мердігерді анықтауға конкурс жүріп жатыр. Сонда жануарларды тек кастрациялап қана қоймай, түрлі жұқпалы ауруларға қарсы егіп, чип салып, мәліметтер ордақ базаға енгізілмек. Қанға бас иттерді әкелгеннен кейін қанын тексеріп, нәжісін алып, нәжістен жұмыртқалар әртүрлі гельминттерді зерттелінеді. Жалпы паразитарлық ауруларға қарсы алдын алу шараларын осы жерде клиникада жасайды. Чип бұл жануарлардың жалпы осы ареалда өмір сүріп жатқан ортасындағы соларды бақылап қадағалап отыру үшін. Жануарларға қатысты жаңалықтың жақсы жақтарын ешкім жоққа шығармайды, алайда оның түпкілікті тиімділігіне күмәнмен қарайтындар да бар. Мәселен, қоғам белсендісі Юлия Осиновская ең алдымен адамдардың жануарларды асырау мәдениетін қалыптастыру керек деп санайды. Тек көшедегі емес, үйдегі ит мысыққа да стерилизация қажет дейді ол. Все бездомыши выходцы из подворотни. Көшедегі иттер қайдан шығады? Жеке үйлердің ауласында өседі, кейін қожайыны қаңғытып жібереді. Олай болмас үшін тұрғындардың жауапкершілігін арттырса, иесі бар ұрғашы иттерді де стерилизация жасатса, соған жеңілдік қылатында қаржы қаралса. Бізге жақында қоқыс контейнеріне тастаған 7 күшікті алып келді. Асырап отырмыз, обал тіпті. Осындай оңбағандарды тауып, айыппұл салу керек қой. Қоғам белсендісінің түпкі ойы түсінікті. Биыл 5000 итті стерилизациядан өткізіп көшеге жіберсек, келесі жылы иесі қаңғытып жіберген тағы 5000 жануар солардың қатарына қосылады. Сондықтан да бұл көңілге медеу болғанмен проблеманы түбегейлі шешпейтін түрі бар. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылғайдарұлы, Руслан Ғазезов, хабар 24.